Ассаламу алейкум, қадырлы Қазспорт телеарнасының көрермендері, эфирде Қазспорт қонағы бағдарламасы. Біз бүгін аталған бағдарламада ұлттық спорт туралы әңгімелесеміз. Ендеше студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Рахат Жақсыбай, Қазақстан Республикасы ұлттық спорт қауымдастығының атқарушы директоры. Қош келдіңіз. Қош болдық. Карантиннен кейін қалай, көңіл күйлеріңіз қалай жалпы? Ұлттық спорт қалай? Иә, енді мына карантин өміріміздің барлық саласына өзінің әсерін тигізді, оның ішінде спорт та бар. Осы төтенше жағдай кезінде жарыстарға шектеу қойылды. Мына енді қазіргі ситуацияда 1 шілдеге дейін елшілік тіпті халықаралық жарыстар өтпейді. Енді ғана бұл жұмысқа кірісіп өзіміздің күнтізбемізді реттеп жатырмыз. Әрине енді осы ситуацияға байланысты кейбір жарыстарды орнын ауыстыруға тура келді, кейбір жарыстарды алып тастауға тура келді, әсіресе халықаралық жарыстарды. Бірақ енді бұйырса бәрі жақсы болады деп ойлаймыз және осы бағытта өзіміз жұмысымызды жалғастырып жатырмыз. Енді олимпиадалық спорт түрлерін дүниені байқап отырмыз. Үй жағдайында көбінесе жаттығу жасап, елдің барлығы үйден шықпай деген секілді. Сол видеоға түсіріп жіберіп жатыр, әлеуметтік желіде, тіпті эфирлерге де бердік деген секілді. Ал енді ұлттық спорт бұл тек адам ғана жаттығу жасайтын дүние емес. Ат бар. Қалай болды карантиннің кезінде? Енді ұлттық спорт жаңа өзіңіз айтқан сияқты атпен байланысты. Және біздің спортшыларымыздың көбісі ауылды елді мекенді жерлерде. Сондықтан негізінен аттың енді жаңа бабын қарау атпен бірге жаңағы болғаннан кейін көбінде енді оқшаулану жағдайында да өздерімен аттармен бірге жаттығуы, үй жағдайында жаттығуы жалғасып жатты. Және ұлттық спорттың жаңағы спортшылары, төрешілер, жаттықтырушылар да осы министрліктің немесе спорт басқармаларының басқа да жаңағы челлендж дейміз, басқа да осы акциялар болып жатты ғой, оларға атсалысты. Үй жағдайында жаттығу, салауатты өмір салты, басқа да осындай дүниелерге атсалысып жатты. Тағы бір дүние осы енді карантинді пайдаланып, карантиндегі көкпар, карантиндегі аударыспақ дейтін бір турнир жасадық әлеуметтік желіде. Онлайн турнир. Енді бұл жерде расында да бір спортшының жаңағы дайындығы сыналмайды. Бұл жерде сол жаңағы мысалы көкпарды алатын болсақ, клубтың, команданың фан-клубы дейміз ғой. Жанкүйерлерінің бір күші сарапқа салынады. Екіншіден мына аударыспақта жеке адамның танымалдығы дейміз бе, соның жанкүйері қызық бір жарыс болды. Расында да мысалы Батыс Қазақстан облысының Атырау осы жарыста жеңімпаз атанды, мысалы көкпар турнирінде. Сонда жаңағы негізін жанкүйерлік фан-клубы, сосын әлеуметтік желідегі жұмысының үлкен алға қойылғанының бір дәлелдеп берді. Шынымен де енді соңғы уақытта осы SMM жағынан, медиа жағынан нарынды үлгетуге болады. Оның үстіне жаңа форма жасақтап шықты деген сияқты. Әдемі жұмыс істеп жатыр. Соның нәтижесін онлайн турнир шынымен де көрдік. Енді біз кейде айтамыз ғой, мына енді солтүстікте, мына орталық Қазақстанда кейде бір жарыс өткізген кезде 3000 адам келуі мүмкін мысалы, максимум дегенде. Оңтүстікте енді жарыстарда келеді. Бірақ мына онлайнда карантиндегі жарыс кезінде енді ел жұрт үйде тұрғаннан кейін бір жағынан, екіншіден жаңағыдай SMM бар, басқа да қызметтердің қосылуымен өзінің бір жанкүйерлік клубы, жанкүйерлік бір топты қалыптастырумен 10000 адам дауыс берді да осы бір команданың өзіне. Бір команданың өзінде соңғы мысалы финалдарда осылай болды. Ал жалпы дауыс берушілердің санын есептейтін болсақ, ол кәдімгідей біраз енді дәл нақты санын айта алмаймын, бірақ 40-50 мың тіпті одан да көп болып қалды. Аударыспақта қай жақ жақсы екен? Аударыспақта енді әдеттегідей оңтүстік Қазақстан, Түркістан облысының жігіттері, сол Сырым, сол Біржан. Сырым өмірде де, онлайнда да, виртуалды өмірде де қалай дегенмен де болды ғой деймін. Қалай дегенмен де спорт болғаннан кейін бренд қой, адам аты ол да бір үлгі, ол да бір танымалдылық көп дүние ойнайды. Сондықтан Сырым, Біржандар, ол шынында да офлайнда да, онлайнда да чемпион. Жақсы, түсінікті. Енді виртуалдан келейік. Қазір енді ақырын-ақырын жұмысқа кірісіп жатырмыз. Әсіресе осы спорт. Шынымен де бірден лап қойып жұмыс істеп кету спорт үшін қиын дүние. Қаншама психологиялық, физикалық дайындық болды. Осы наурыз айының соңы мен сәуір айының басында Қазақстан чемпионаты Шымкентте өтеді деген, ары қарай бірден Дауылбаев турнирі басталады дейтін, бұрын 12 атпен келетін болса көп жаңағыдай әлеуетті командалар
Құлагер, Әулета деген сияқты командалар тіпті 20 атқа дейін дайындап, осы чемпионат пен турнирге бірақ қатсамыз деп дайындалып отырды. Әттеген ай карантиннің кесірінен болмай қалды. Енді қашан өтеді? Жарыстар қалай болады? Жаңа өзіңізде бір ауыз сөзіңізде айтып қалдыңыз сөз басында. Біраз жарыстарға өзгертулер енгіздік деп уақыттарына байланысты. Иә, енді бұйырса ресми рұқсат осы 1 шілдеден бастап беріледі. Қазақстан аумағы бойынша спорттық жарыстардың жаңағы бұқаралық спорттың өткізілуіне. Әрине, барлық жағдай дұрыс болып, мына ситуацияға байланысты бір қайтадан бір ұшық кету жағдай болмаса. Сондықтан енді қалай дегенмен де жаңа жарыс өткізетіннің алдында дайындық керек қой. Жаңағы алдын ала хат кету керек, алдын ала командалар дайындалу керек, спортшылар бар, басқа да үлкен ұйымдастыру шаралары бар. Сондықтан біз дайындығымыз бастадық. Мысалы, енді негізгі жарыстардың ретіне тоқталатын болсақ, бұл енді Қазақстан чемпионаты. Жастар арасындағы ересектер және жасөспірімдер арасында. Бұл бойынша бірінші кезекте біз мына Нұрсұлтан қаласының күні, астанамыздың мерекесі 6 шілдеге орай Астана қаласында осы астанамызда ересектер арасында чемпионатты ұйымдастырсақ дейміз, және ол әрине ол 1-6 шілде, 1-8 шілде деген сияқты осы бір шілденің басына жоспарланып отыр. Енді тиісінше бұл осы уақыт алған кезде Астананың ауа райы басқа аймақтарда оңтүстікке қарағанда қолайлырақ енді салыстырмалы түрде. Салқында болады кішкене. Сондықтан осы елордамыз негізгі өткізетін орын ретінде таңдалып отыр. Ал енді жастар арасында чемпионат бойынша биыл өзіңіз білесіз, Абай атамыздың 175 жылдығына байланысты негізгі той сол Шығыс Қазақстанда өтеді, Семей, Қарауылда, Өскеменде 3-11 қыркүйек аралығында. Осы үлкен тойдың аясында ұлттық спорттың да бір фестиваль мерекесі жоспарланып отыр. Оның ішінде бәйгеміз бар, басқа да ұлттық ойындар бар. Сондықтан осы тойдың бір бөлігі болсын деп біз жастар арасында чемпионатты осы Абай тойының аясында өткізсек Шығыс Қазақстанда деген күнтізбелік кестеге осындай өзгеріс енгіздік қазір. Көрермендер түсінікті болсын, 4 чемпионаттан екен айта кетейік. Көкпарымыз бар, аударыспағымыз бар, теңгелуіміз және жамба атуымыз. Сонымен қалса алтын тұлпар аламан бәйгесі де осы Қарауылдың маңында өтеді. Иә, жалпы негізі енді алтын тұлпар 2 жылда бір рет өткіземіз деп былтыр ол ретімен өткен. Дегенмен қазір енді осы тойдың аясында жаңағы той берген кезде ат шаптырып Абылайдың асында шаппағанда деген бәйге берді деген сияқты осы бір дәстүріміздің аясында алтын тұлпарды да осы Абай тойының аясында бір мерекенің бөлігі болсын деген ниетіміз бар. Бұл бағыт бойынша да жұмысымызды жүргізіп жатырмыз. Енді әдетте бәйге өтетінің алдында бір ай бұрын толық бір хабарын береміз ғой, мысалы жаңағы тіпті 2 ай бұрын осындай өтеді, нақты уақыты былай болды, қашықтығы былай болды деген сияқты. Бұл да қосымша хабарланады. Бірақ қазіргі жоспарымызда күнтізбемізде бұны да кіргізіп қойдық. Қысқасы, қазір осы менің қолымда тұрған күнтізбелік жоспар енді биылғы жылға өзгешеленген 9 жарыс тұр. Соның ішіндегі ең бастысы бұл Қазақстан чемпионаттары ресми жастар, жасөспірімдер, ересектер арасында бұл міндетті түрде өтеді. Амандық болса. Иә, және жасөспірімдерді жаңағы Алматы облысына деген, тамыз айына деген сондай бір ойымыз бар. Қайсысы өтпей қалуы мүмкін? Мәселен, Дарабоз тұр. Сосын Әбілқан Дауылбаевтың 70 жылдық мерейтойына арналған жастар арасындағы республикалық турнир бар. Жоқ, енді мына енді пандемиялық ситуацияға байланысты бәрі дұрыс болса, бұйырса бәрі өтеді. Ал енді мына жаңағы жағдай әлемде де Қазақстанда да әртүрлі бір сценарийлер бар ғой енді. Екінші толқыны келіп қалуы мүмкін, немесе басқа да күшеюі мүмкін деген сияқты. Осындай себептермен болмаса, бұйырса бәрі жоспарда тұр. Тиісінше мысалы енді жаңағы өзіміздің қатысымыз болған дайындықтарымызды жасап жатырмыз. Әр жарысқа байланысты, жаңа Дауылбаев турниріне байланысты, осы жаңа төтенше жағдайдың алдында жиналып арнайы жиналыс болған. Бұл да өзінің күшінде тұр негізінде. Дарабоз да солай, ол да жоспарда тұр. Енді ситуация тек қана спорт емес, барлық салада бір белгісіздік жағдайында тұр ғой, мына тіпті 2020 деген сұрақ белгілі. Иә, Токионың өзі 2021-ге ауысып, енді 2021 бола ма, болмай ма дейтін сұрақ туындап, көшпенділер ғой 2020 деп 2021-ге ауысып, одан кейін қалай болады деген сияқты сұрақтар тұр. Сондықтан мына коронавирус бойынша күн сайын ақпарат берген кезде айтады ғой, мына дәл осы сәттегі ақпарат бойынша деп, сол сияқты дәл осы сәттегі ақпарат бойынша осы шаралар жоспарланған.
6 жылдеги байгеден елбасы күнгіне арналған республикалық турнир жоспарланып отыр. Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің қолдауымен министрлік бар және қауымдастық бар. Осы жаңағы қала күні мерекесі аясында осындай бір бәйгені ұйымдастырсақ деп отырмыз. Бәйге 4 түрінен өтеді әдеттегідей. Топ бәйге, құнан бәйге, жорға жарыс және аламан. Жорға жарыс бірге өтеді. 7-7 километр және ең ұзағы 21 километр. Аламан 21 шақырым болады. Түсінікті. Енді бұрын осы Алматыда Қазақстан чемпионаты өтті бәйге түрлерінен. Дәл осы секілді турнир барлығының қалпы бір, бірақ атауы өзге. Қазақстан чемпионаты, ол ресми жарыс деген секілді. Бізде соңғы уақытта осындай ресми жарыстар азайып кетті. Бәйге дейтін тек турнирдің аясында, бір тойлардың аясында ғана өтіп жүрді қазіргі таңда. Бұл жерде бәйгеге қатысты ойын, енді ойын дәстүріміз деп айтайық, және спорт деген қағидамен бір қалай айтсақ болады. Осындай бір түйткіл дейміз бе, бір сұрақ бар. Бірақ бізде федерация бар ғой бәйгенің. Жоқ, ол жағынан чемпионат өткізуге проблема жоқ. Жалпы чемпионат өткізудегі бір мақсат, ол командалардың жаңағы рейтингісі дейік, немесе спортшының белгілі бір өзінің нормативті орындап, тиісінше жаңағы аталуы, марапат алуы ғой. Енді бізде мысалы бәйге бойынша ол жалпы әлемде мысалы жакелер 18+, 18 жастан асқан азаматтар ғана аттап отырып жарыстарға қатысады. Мына неде? Жа бәйгелерінде. Ол енді ұшқыр бәйгелер ғой. Ұшқыр бәйгелерде. Енді қазақ 10-12 жасар бала, 8 жасар баладан бастап қатысады. Кейін олар енді 18-ге дейін отырмайды көбінде ол. 14-15-тен кейін кетіп қалады. Салмағы өсіп кетеді деген сияқты. Енді осыны мысалы қағаздарын өткізген кезде чемпионаттың жаңа нәтижесімен ол кейде сәйкес келмей қалады да енді. Ол сол атын алмай қалуы мүмкін. Сосын екіншіден бұл жерде мысалы бәйгеде енді чемпионатта тек жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионатын өткізген секілді болып қалады. Солай болады. Сосын екіншіден мысалы бәйгеде мысалы мотоспортта басқасында бір этаптан өтеді, келесі этап сосын финалдық этап деген сияқты болады ғой. Бәйгеде ондай формат келмейді де, ол бір рет жарысады болды. Мысалы жаңа Шығыс Қазақстанда бәрің жарысып алдыңдар, үздіктерің келіңдер деген сияқты ол келмейді ғой. Осындай бір тұстар бар. Дегенмен мына бәйге федерациясында бұл чемпионатты негізі жалпы неде қосқан алғашқы нұсқасында. Қазір енді ситуацияға байланысты деп бұл белгісіз болғаннан кейін мына тізімде жоқ. Егер бәрі дұрыс болып кететін болса, толықтыруға болады негізінде. Дұрыс. Ұлттық құрамалар деп қалдыңыз, ұлттық құрамалардың жайына келейік қазіргі сәттегі. Шақыртылды барлық спорт түрінен, бізде ұлттық құрама бар, бірақ қазір ешқандай жаттығу жоқ. Бола ма биылғы жылға жалпы оқу жаттығу жиыны? Оқу жаттығу жиыны әлде мына Қазақстан чемпионатынан қайтадан жасақталып кетуі мүмкін бе? Ол да мүмкін. Енді тиісінше мына халықаралық жаңағы өзара ұшақпен жүру, өзара қарым-қатынастың өзі сұрақ болып тұр ғой. Қалай болады? Мысалы халықаралық рейс ашылғанмен де бір шектеулер қойыла ма, бір түсініксіз болған кезде көптеген елдер жарыстарын тоқтатып жатыр. Ол тек қана бір емес, аймақтық деңгейдегі, басқа да деңгейдегі. Сол сияқты енді біздің көкпарда ойлаған жаңағы көшпенділер ойында келісеміз дегеніміз, ол да келесі жылға қалды. Өзбекстан жағдайда ол түсініксіз, белгісіз уақытқа кейінге қалды деген сияқты. Сондықтан енді егер жарыс өтпейтін болса, я қайтадан осындай жаңағы чемпионаттың негізінде басқа да құрамға өзгерістер болуы мүмкін. Оқу жаттығу жиыны әдетте енді жаңағы тұрақты болатын және жарыстың алдындағысы бар ғой. Сол енді жарыстың алдындағысы ол оқу жаттығу жиыны, егер жарыс, ешқандай жарыс болмай қалу ықтимал жоғарыда негізінде. Сондықтан егер ол нақты болатын болса, екі ай бұрын бәрібір хабар келеді ғой, сол кезде бірден жинап алуға мүмкіндік бар. Ұлттық құраманың бас бапкерлері не дейді? Қазақстан чемпионатына міндетті түрде қайтадан қараймыз дейді ме? Енді Қуан Құрамаев мырза, Қуан ағамыз ұлттық құрама бойынша, көкпар бойынша барлығына жауап сол кісі. Сондықтан қазір енді алғашқы бір жаңағыдан қайтадан қалыпқа келу уақыт деп айтатын болсақ, чемпионатты өткізіп алайықшы бірінші. Себебі енді аттың адамның жайын керек дейсіз. Қалай болады? Өзіңіз түсініп отырсыз, чемпионат бір чемпионатты өткізіп алсақ, әрі қарай сосын жағдай анықталып жатады ғой. Қалай болады? Не болады? Бүкіл әлемде де халықаралық жарыста да сондай отыр ғой. Қайта айналып сол көкпардың әлем чемпионатына келеміз ғой. Мына пандемия дейтін сыныққа сылтау іздеп отқан Өзбекстанға бір құланның қасуына мылтықтың басуы болып дөп келген секілді өздері де бір
әдемі шығып кетті сатылып. Дегенмен енді қай кезде біздің ұлттық құрама әрқашан дайын. Енді Рахат Мырза, алып қосарыңыз болса мархабат. Енді үнемі осы сұхбаттарымызда газеттерге берген мақала интервьюларды айтып жүреміз. Осы қауымдастың құрметті президент Қайрат Сатыбалдыұлы, президентіміз Бекболат Тілеухан негізгі осы жұмысты ұйымдастыруда екі мақсат қойған. Біріншісі ол ел ішіндегі осы насихаты, ұлттық спорттың, екіншісі халықаралық деңгейге шығу. Халықаралық деңгейде бір танылуы. Осы жақында ғана қауымдастықтың ұжымымен қауымдастықтың өз ішімізде бар қауымдастықтың жалпы алға қойған мақсаттары, миссиясы қандай деген бір құжат бойынша талқылау жасағанбыз. Біз не қандай дүниелерге назар аударуымыз керек. Сол кезде негізгі бір 3-4 қағида былай шықты, қазір ол құжат жасалып жатыр. Сонда мысалы біріншісі, біз енді ұлттық спортты дамыту дейміз ғой. Ұлттық спортты дамыту дегеннің бір анықтамалары қандай, ол немен есептеледі, қалай көрініс табады дегенде соған бір өзімізше индикаторлар қойып бастадық. Мысалы біріншісі ол көрерменнің көбеюі. Көрерменнің көбеюіне дейін қызығушылықтың басталуы. Мысалы жеке адамның спортты тануы, білуі, ол телеарна арқылы біле ме, әлде бір дос арқылы біле ме, сосын өзінің бір қызығушылығын оянуы, сосын оны бір спорт ретінде емес, бір дене шынықтыру сияқты қылып айналысуы. Ең кем дегенде мысалы атқа мініп көру деген сияқты, қамшыны ұстап көру деген сияқты. Бұқаралық сипат алу керек. Осылай басталып, бұқаралық сипаттан кейін көрермені көбейеді, көрермені көбейсе кәсіби спортшылардың саны көбейеді деген сияқты осындай бір индикаторлар қойып жатырмыз. Екіншісі енді коммерциализация. Бұл туралы да талқылағанбыз осыдан бірнеше бағдарламаның осыған дейінгі бағдарламада. Мысалы енді ұлттық спорттың тойлары көбінде тегін өтеді. Бұл қазақ бұл той деген сияқты. Бірақ енді коммерциализация деген ол мысалы мына футболда бар ғой енді басқа командалардың киімі, қосымша жаңағы демеушілер тарту деген сияқты. Осы бағыттарда бір тиіп қойдық жалпы мысалы. Бір барьерден өту үшін бәлкім билеттен бастау керек. Ол билет номиналдығына сумма болуы мүмкін. 200 теңге ма, 500 теңге ма деген сияқты. Әлем чемпионатының финалында сатылды ғой билет. Сол кәдімгі билет таппай қалдан жерде. Сол форматтарда кішігірім ішкі турнирлерге мүмкін онлайн форматтағы жаңағы билет бола ма, қолдағы билет бола ма, әйтеуір осындай бір қадамдар бассақ деген сол екінші дүние. Үшіншісі спорт апгрейд, яғни спорттың өзін дамыту. Яғни мысалы спорт, ұлттық спорт деген қауымдастықтың бір миссиясы ол спорттың түрлерін көбейту, мысалы бір бағыты бұл. Айталық, енді біздің негізгі ойындарымыздың бәрі спортқа қатарында ғой. Бірақ енді мысалы дамытуға болатын тұстарымыз бар. Мысалы дәстүрлі садақ атуды жәймен-жәймен қосып келе жатырмыз. Сол сияқты арқан тартуда мысалы әлемде 30-ға жуық елде кәдімгі федерация бар ғой. Біз жақсы білеміз, жақсы көреміз арқан тартуды, бәлкім осыны спортқа қарай айналдыру керек жәймен-жәймен деп. Деген сияқты былай кеңею. Екіншісі спорттың өз ішінде. Мысалы бәлкім ережеге өзгеріс керек шығар. Қауіпсіз және таза спорт үшін төрешілердің орнын ауыстыру керек шығар. Деген сияқты ішкі бір дамуға сондай бір оларды да бір межелеп қойдық. Және төртінші нәрсе енді ұлт қауымдастық инфрақұрылым бойынша өзінің бір ықпалын, жаңағы өзінің бір насихатын жүргізсек деген сондай бір пунктті белгіледік. Бұл мысалы облыстарға өтініш жасау, немесе белгілі бір облыстарда кішігірім ипподром, болмаса жаттығу алаңы, инвентарлар мысалы деген сияқты сол жағынан да көңіл бөлсек дейміз. Мысалы спорттың дамуында тәжірибелерді қарасақ, таэквондода да бәрінде де киімдерін таратады бірінші, сосын жәймен-жәймен қызығушылық болып жаңағы қатысушылар көбейді ғой. Сол сияқты бәлкім муляждарды көбейтіп бірінші тарату керек шығар, садақ атуда мысалы садақтар жасатып тарату керек шығар деген сияқты осындай бір бағыттар белгіледік. Осы бағыт бойынша бұйырса толық құжатымыз енді осы жақын уақытта дайын болады. Ол туралы арнайы хабарлап айтамыз. Карантиннің бір пайдасы осы. Осы бағыт бойынша да жұмысымызды жасадық. Сіздерге де көп-көп рахмет. Жаңағы айтқан бірінші пунктіміз насихат қой. Осы насихаттың ең үлкен біздің бас ақпараттық серіктесіміз, бас ақпараттық қолдаушымыз ол осы қолдау білдіруші арна Қазспорт. Сондықтан қауымдастық тарапынан алғысымызды, рахметімізді айтамыз. Сіздерге үлкен рахмет. Ұлттық спортты көркейте беріңіздер. Біздің қанымыз, біздің жанымыз ұлттық спорт. Сондықтан қазақ осы ұлттық спортпен бірге жаспаса, осымен бірге өмір сүрмесе, шынымен де қазақтығынан бір қол ұзық болатын секілді болып көрініп тұрады. Үлкен рахмет айтамыз. Жігіттерге сәлем айтыңыз, жан жақтағы амандық болса. Осы Астана
күніне қарай, елорда күніне қарай бүкіл көкпаршылармен, бүкіл ұлттық спорттың маңайында жүрген спортшылармен қауышамыз деп ойлаймыз. Сол күнге жеткізсін. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Рахат Жақсыбай, ұлттық спорт қауымдастығының атқарушы директоры. Біз өздеріңізбен қоштасамыз. Амандықта қауышқанша, сау-сәлемет болыңыздар.